Қайырлы күн, құрметті достар. Бүгін біз түркі халықтарының тілдеріне шолуды бастаймыз. Бұл шолуымызды ноғай тілімен бастауды жөн көрдік. Өйткені қазақ халқына ең жақын тілдің бірі және де қыпшақ тармағынан келіп шығады. Қыпшақ тармағындағы тілдердің барлығын түсіну өте оңай қазақтарға. Сондықтан бірінші шолуымызды ноғай тіліндегі 4-ші сыныпқа арналған кітапты оқуды жөн көрдік. Айтадылар: мыңды иғар білімли, білімлидің қуаты бар, аты бар. Тілі шебер, қолы оның өнерлі, ақылы мән халыққа өзін айттырар. Ноғай тіліндегі мақалдар қазақ тіліндегі мақалдарға өте ұқсайды. Олардың біреуін оқып көрейік. Білегі юван бірді иғар, білімі юван мыңды иғар. Білегі күшті, жуан сөзіне ұқсайды. Бірді жығар, білімі күшті мыңды жығар. Оқу білім азығы. Оқу білім азығы. Ел болған ерде батыр бар. Ел болған жерде батыр бар. Еріншектің ертеңі бітпес. Еріншектің ертеңі бітпес. Сабан түбі сары алтын. Сабыр түбі сары алтын. Ятлавды оқыңыз, yazыңыз. Сөздік сесті білдірген әріппен басталған сөздердің астын бір сызықпен сызыңыз. Бұны оқып көрейік. Ерім менім, ер шайқалған бесігім. Ерім менім, қанмас саға еңсігім. Яным да бір, қаным да бір, жүрегімнің өзегі. Ерім менім, қанатланған ниетім. Ерім менім, ару-біліктің қысметі. Ерім да бір, сырым да бір, құшағыңда кең көктің. Ноғай тілі қазақ халқына өте жақын тіл болғандықтан осы тілден бастауды жөн көрдім. Лайк басып пікір қалдырыңыздар, өйткені біз қазақ тіліне жақын тілдерден бастап бүкіл түркі халықтарының тілдеріне шолу жасаймыз. Сіздермен бірге болған мен Қанат. Келесі кездескенше.